Ал Еуропалық одақтың авиациялық қауіпсіздік агенттігі Еуропада Боинг 737 Макс 8 лайнерлерінің ұшуын уақытша тоқтатты. Осылайша аталған ұшақты әуеге көтеруден бас тартқан елдер қатары көбейіп отыр. Бұған дейін бірқатар ел америкалық концернінің әуе кемесін қайта бақылаудан өткізу туралы шешім қабылдады. Қауіпсіздік мәселесі бірінші орында тұр. Әрине, апаттың мән-жайын анықтап, оқиғаны жан-жақты саралауымыз қажет. Барлық мәліметтерді білмей тұрып, алдын-ала болжам жасағым келмейді. Сондықтан біз қауіпсіздік бірінші орында болуы тиіс деп шештік. Күмән сейіліп, тергеу қорытындылары бұл талқылауларға нүкте қойғанға дейін әуе кемелердің ұшуына тыйым салу туралы шешім күшінде қалады.